Қайырлы күн, қыздар, қал жағдайларыңыз қалай? Менің есімім Асылзат. BIC компаниясының партнері боламын. Менің жекеме көптеген новичоктардан сұрақ келіп жатады. Мен заказ салған едім. Оны қайдан көремін? Немесе мен заказымды өшіріп тастағым келеді. Бастан басқа заказ салғым келеді. Деген сияқты сұрақтар көп келеді. Мен соны сіздерге көрсетейін. Ол үшін интернетке кіреміз. BIC деп жазып, BIC компаниясының сайтына өтеміз, қыздар. Ең бірінші осыдан бастап көрсетейін, бірінші кірген қыздар болса. Мына сол жақта көк шаршыны басса, қыздар, вход, регистрация деген қатар шығады. Вход деп кіресіздер. Осы жерге сіз бірінші кіріп тұрсаңыз, міндетті түрде сізден номер дистрибьютора мен пароль сұрайды. Соны жазып, сохранить етіп қойсаңыз, бұлай жеке кабинетке автомат өтіп кетесіздер мен сияқты. Енді қыздар, мына оң жақта 3 қатар ақ жолақ тұр ғой, менюді білдіретін. Осыны басамыз, сол кезде мои заказы шығады. Осыны басып, қолмен кішкене көтереміз, сол кезде история заказов шығады. Сіздің жасаған заказдарыңыз. Міне астыңғы жақта тұр. Міне соңғы жасалған заказыңыз. Қызыл X деп тұр ғой. Осы сіздің соңғы заказыңыз. Әлі келмеген, ақшасы төленбеген заказ осылай тұрады. Міне 36-70-73 заказыңыздың номері. Осыны бассаңыз, қыздар, сіз қандай нәрсе, қандай өнімге заказ бердіңіз, қай бюроға бердіңіз, оның балы қанша, сомасы қанша, барлығы осы жерден шығады, қыздар. Енді біз бұдан мысалға отмена, біз отказ жасаймыз. Міне қызыл X-ті бастақ, бізде міне успешно дейді. Біз ол заказдан бас тарттық, басқа заказ салуымыз қажет жағдайда осылай өшіріп тастай саламыз, қыздар. Немесе санын көреміз, бағасын көреміз төлеу үшін. Осы история заказовтан қарайсыздар, қыздар. Тағы қандай сұрақтар болып жатыр? Жекеме жазыңыздар, қыздар. Тыңдағандарыңызға рахмет. Осы 1 минуттық нәрсені сіздерге көрсеткім келді, қыздар. Сау болыңыздар.